Агротехнологиялық қызмет көрсету орталықтары бүгін Астанада аграрлық ғылым саласындағы қоғамдық ұйымдармен 22 ғылыми зерттеу орталықтары мен институттары бірігіп, саланы дамыту туралы уағдаластыққа келді. Ендігіде ауыл шаруашылығы саласындағы ғылыми орталықтар мен тәжірибелік алаңдардың базасында 22 қызмет көрсету орталығы құрылады. Онда шаруашылықтар мен жекелеген фермерлерге аграрлық технологиялар бойынша қашықтықтан қызмет көрсетіліп, онлайн курстар мен семинарлар өткізіледі. Біріншісі, кеңінен қастарылған дистанционалдық, то есть ара қашықтық білім беру. Әлеуметтік жүйелерде біздің отандық эксперттер және шетелден келген эксперттер тікелей шаруа қожалықтарының сұрақтары бойынша тікелей консультациялар жүргізе алады. Бұл бірінші бағыт. Екінші бағыт бұл тікелей осы оқу орталықтарында семинарлар, курстар өткізу. Және ең үшінші бағыттардың, және бұл жаңадан кіріп жатқан бағыттардың бірі, бұл тікелей шаруа қожалығына барып, шаруа қожалығындағы мәселе бойынша тікелей консультация жасау.